Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар, бізде Қазақстан тарихынан кезекті сабағымыз. Бүгінгі тақырып бізде Жошы ұлысында құрылған Алтын Орда мемлекеті және де одан кейінгі құрылған Ақ Орда мемлекеті. Ал ендеше кеттік. Жалпы Алтын Орда мемлекеті бізде Жошы ұлысында құрылады. Алдыңғы сабақта Жошы ұлысының территориясын өтіп едік қой, толығымен Қазақстанның территориясы Жетісу ғана кірмейді. Бұл мемлекеттің өмір сүрген уақыты бізде ғасырмен беріледі. 13-ші ғасырдың ортасы және де 15-ші ғасырдың ортасы, жаттағанға да оңай. Не үшін 13-ші ғасырдың ортасы мен 15-ші ғасырдың ортасы екенін қазір сабақ барысында түсіндіретін боламын. Ал оқушылар, бізде Шыңғыс хан қайтыс болғаннан кейін 1227 жылы бізде Моңғол империясының ұлы ханы болып үгедей сайланады. Шыңғыс ханның 3-ші ұлы. Сөйтіп ол бізде 1235 жылы бүкіл моңғолдық құрылтай жасайды. Ол құрылтайға барлық Шыңғыс ханның ұрпақтары қатысады. Ол құрылтайдың жасалуының мақсаты алдағы уақыттағы Моңғол империясының барлық мақсаттарын айқындау. Ол құрылтайдың шешімі бойынша бізде бүкіл моңғолдардың батыс елдеріне, яғни шығыс Еуропа жеріне жорық жасау туралы шешім қабылданады. Және де ол жорыққа бізде кім аттандырады? Жошының екінші ұлы Батуды аттандырады екен. Сөйтіп Бату бастаған моңғол қолы 1236 жылы Еуропаға өзінің жорығын бастап, 1241 жылда уже Бату өзінің әскерлері Адриат теңізіне дейін жетеді екен. Адриат теңізін қазір картадан көрсететін боламын. Сонымен қатар тағы бір дерек, бізде мынау Бату бастаған моңғолдың әскерлерінің жалпылама үлкен бөлігі негізде бізде қыпшақ тайпалары болған екен. Өйткені бізде моңғолдар Қазақстан жерін жаулап алғаннан кейін бізде біз, яғни түркілер моңғолданып кеткен жоқпыз. Керісінше бізде Қазақстан жеріне келген моңғолдар түркіленіп, бізде Моңғол империясының Жошы ұлысындағы халықтардың көпшілігі қыпшақтардан тұрған екен. Бірақ кейін бізде мынау Батудың жорығы барысында 1241 жылы ұлы хан үгедей қайтыс болады. Оны естіген Бату бізде қайтадан өзінің еліне шығыс дешті қыпшаққа оралмақшы болу керек болды. Сөйтіп жалпы бізде мынау 1236-1242 жылдардағы Бату бастаған жорықтың нәтижесінде оқушылар, бізде жалпы Еуразияның саяси картасы өзгереді екен. Яғни осы Жошының үлкен екінші баласы Батудың жорығынан кейін бізде Бату орыс елдерін жаулап алады. Сөйтіп басында айтып едік қой, бізде Жошы ұлысының негізгі территориясы Ертістен Еділге дейін ғана созылды деп. Ол неседенді Еділден өзінің территориясын Дунайға дейін созып, барлық орыс князіктерін басып алып, ол князіктердің салық төлеуін және де тәуелді болып қалуын қамтамасыз етеді екен. Яғни осы жорықтан кейін бізде орыс князіктері тәуелді болып қалады Алтын Орда мемлекетіне, яғни Батуға және де Алтын Орда мемлекетіне салық төлейтін болады. Ол мемлекетіне келгеннен кейін Еділ өзенінің бойында өзінің астанасы болатын Сарай Бату қаласын салдырады, және де бұл кейінгі уақыттарда осы Алтын Орда мемлекетінің бас ордасы болады. Бату ханнан кейін бізге билікке оның інісі, уже Жошының 3-ші баласы Берке келеді. Берке келіп, ол да өзінің ағасынан қалыспай, оқушылар, ол Еділ өзенінің бойында Сарай Берке қаласын салдырады. Уже екінші астанасы Берке тұсындағы Алтын Орда мемлекетінің астанасы болады. Берке хан тұсында бізде қала құрылысы қарқынды жүргізілді, және де ол Алтын Орда ішіндегі хандардың ішінде ең алғаш ислам дінін өзі қабылдайды екен. Ислам дінінің өзін қабылдауының себептері бұл: біріншіден, Мысыр елімен дипломатиялық қарым-қатынаста орнату. Ол кезде Мысыр елінде мемлекет ислам діні қалыптасқан мемлекет болатын, және де басқа да шығыс елдерімен сауда және дипломатиялық қарым-қатынастар орнату болған. Яғни ислам дінінің өзінің қабылдауының себебі осы екен. Кейін бізде Беркеден кейін билікке Мөңке Темір келеді. Ол бізде Батудың немересі. Бұл хан билік еткен кезде Алтын Орда бізде Моңғол империясынан бөлініп, тәуелсіздік алып, азат етіледі екен. Яғни саяси дербестікке қол жеткізеді. Осылайша оқушылар есте сақтаймыз, Мөңке Темірдің билігі кезінде 13-ші ғасырдың 60-шы жылдары, яғни 1260 жылдары бізде Жошы ұлысы немесе Алтын Орда мемлекеті екеуі бір мағына. Жошы ұлысы, Алтын Орда екеуі бір мемлекет. Бізде жалпы империялық орталықтан бөлініп, яғни толыққанды Моңғол империясынан бөлінеді. Уже Моңғол империясының жалпы құрылтайына қатыспайтын болатын болады. Алтын Орда бөлек, жеке, бай, дербес мемлекетке айналады екен.
Енді мемлекеттік құрылымына келетін болсақ, бізде бұл мемлекеттегі бас билеушіні хан деп атады. Жаңа айтты, Бату хан, Берке хан, Мөңке Темір хан. Ханнан кейінгі лауазым бұл Бекілербек деген лауазым, немесе әскери қолбасшы. Бұл Бекілербек деген кісілер бізде мемлекеттегі сыртқы саясатқа жауап берген екен. Яғни соғыс мәселесі, әскер жинақтау мәселесі, осындай сияқты мәселелерді қарастыратын бұл Бекілербектер болды. Бекілербектен кейінгі лауазым диуан деген лауазым. Бұл керісінше Бекілербектер сыртқы саясатқа жауап берсе, диуандар бізде ішкі саясатқа жауап берген екен. Яғни мемлекет ішіндегі халық арасындағы салық жинау деген секілді мәселелерді қарастырған болатын. Диуан Бекілербектен басқа бізде басқақтар дегенде лауазым бар. Басқақтар бізде Алтын Орда мемлекетінің басқа мемлекеттегі өкілдері. Бұны қалай түсінуге болады? Біз айттық қой, жаңа орыс князьдіктерін бағындырды Бату, яғни орыс князьдіктері салық төлеп отырды ғой. Сол салық төлеуін қамтамасыз етіп отыратын дәл осы басқақтар екен. Яғни орыс елдерінде, мысалы Мәскеу князьдігінде осы басқақтар отырады, сөйтіп орыстардан салық алып отырады. Егер салық бермей қойса, басқақтардың өздерінің әскери құрамасы болды. Сол әскермен Мәскеуді оп-оңай басып алуға болатын еді, өртеп жіберетін де болатын болған. Армен қарай бізде ішкі әкімшілік бөлініс Алтын Орда мемлекетінде. Алтын Орда бізде екі үлкен қанатқа бөлінеді, оң қанат және сол қанат. Оң қанаттың территориясы Еділден Дунайға дейін. Бұл жаңағы батыс Дешті Қыпшақтың территориясымен бір, екеуі ұқсас. Бұл оң қанатта бізде Бату ұрпақтары билік етті. Және де орталығы Сарай Бату және Сарай Берке қалалары болды. Жаңа Бату мен Берке салған. Ал сол қанат, яғни шығыс бөлігінде территориясы шығыс Дешті Қыпшақ немесе Ертістен Еділге дейін және де сыр бойы территориясына кірген болатын. Ал бұл шығыс қанатында немесе сол қанатында бізде Орда Ежен және оның ұрпақтары билік еткен екен. Орда Ежен бұл бізде Жошының үлкен баласы екен. Орталығы бізде сыр бойындағы Сығанақ қаласы болды. Бұл екі орталықтарда бізде жалпына бірдей заңдар жүйесі жасақ болды. Кейінірек бірақ исламның таралуына байланысты жасақ заңдарын шариғат заңдары ығыстырады екен. Енді Алтын Орданың өркендеу кезеңіне тоқталайық. Жалпы Алтын Орданың ең күшейген кезі бізде Өзбек хан және оның баласы Жәнібек ханның кездерінде болған екен. Өзбек хан билікке 1312 жылы келіп, жалпы ол бізде ислам дінін мемлекеттік дін ретінде бекітеді екен. Алдында бізде Берке хан ислам дінін өзі қабылдаса, хандардың ішінде Өзбек хан уже бізде мемлекеттік дін ретінде бекітеді екен. Жалпы Өзбек хан мен Жәнібек хан билік еткен тұста, Өзбек және оның баласы Жәнібектің тұсында Алтын Орда өзінің ең жоғарғы өркендеу деңгейіне жеткен екен. Жалпы Өзбек ханның билігі соншалықты мықты болды. Оның халқын, Алтын Орданың халқын жаппай өзбектер деп атап кеткен екен. Өзбектер халқы деп атап кеткен. Жалпы өзбек деген халықтың атауы осы Өзбек ханның атауына байланысты шыққан екен. Көрдіңіздер ме? Сонымен қатар бізде ол сауданың дамуына көп көңіл бөлді. Еуропа, Кіші Азия, Үндістан және Қытай елдерімен сауда қарым-қатынастар жасап, естеріңізде болса, моңғол шапқыншылығы кезінде Отырар, Сығанақ, Ашнас деген секілді қалалар толығымен қиратылып кетіп еді ғой. Сол қалаларды қайтадан қалпына келтіріп, ірі сауда орталықтарына айналдырған екен Өзбек хан. Енді бұл бізде жаңағы Алтын Орда мемлекетінің өркендеу кезеңі болса, енді Алтын Орда мемлекетінің керісінше әлсіреген кезеңіне, құлаған кезеңіне тоқтала кетейік. Жәнібек ханнан кейін билікке Бердібек хан келеді. Бердібек хан ол Жәнібектің баласы. Бердібек қалай билікке келеді? Ол өзінің әкесін Жәнібекті өлтіреді. Одан кейін барлық Алтын Орда мемлекетінде хан болуға құқығы болған Бату ұрпақтарының барлығын өлтіреді. 3 айлық балаға дейін. Сөйтіп бізде өзінен басқа Батудың ұрпағы қалмай қалады екен. Сөйтіп ол 1359 жылы қайтыс болғаннан кейін бізде Алтын Орда мемлекетінде ұлы алапат дүрбелең кезеңдер басталады. 20 жылға созылған 1359 және 1379 жылдары бізде Алтын Орда мемлекетінде 20 жылдың ішінде 20-дан астам хан ауысады. Шамамен 25 қандай ауысатын болады. Не үшін ауысады? Өйткені бізде Бердібек хан бүкіл Бату ұрпақтарын өлтіргеннен кейін билейтін хан болмағандықтан бізде уже Жошының басқа Орда Ежен, Шайбан, Берке деген секілді басқа да балалар бар ғой. Сол балаларының ұрпақтары өзара билікке таласа бастайды. Дәл осындай кезде оқушылар бізде шығыс Дешті Қыпшақта сол қанатта Орда Еженнің ұрпақтары билік етті деп едік қой. Сол Орда Еженнің ұрпақтары Алтын Орданың әлсірегенін пайдаланып, 14 ғасырдың екінші жартысында как раз Алтын Орда мемлекетінде ұлы алапат дүрбелең кезеңдер болып жатқан кезде Алтын Ордадан бөлініп
бөлініп Ақ Орда деген мемлекеттің негізін қалайды екен. Кейін бізде билікке Мамай келеді. Мамай Шыңғыс ханның ұрпағы емес, ол бізде Алтын Ордада Бекілербек деген лауазымды атқарған болатын. Жалпы бізде Шыңғыс ханның ұрпағы емес болса, хан бола алмайтын. Сондықтан да ол Мамай бізде жай ғана билеуші болады. Не үшін Мамай билеуші болып келді? Өйткені билейтін хан болмады. Барлығын Бердібек хан қырып жойып тастаған болатын. Сөйтіп 1380 жылы Дмитрий Донский, Мәскеу князі Дмитрий Донскиймен бізде осы Мамай Куликова даласында, картадан көрсем қазір, шайқасқа түседі. Ол шайқастың нәтижесінде бізде Дмитрий Донский жеңіске жетіп, Мамай толығымен ойсырата жеңіліп, қашуға мәжбүр болады. Сөйтіп оны көрген Тоқтамыс, ал Тоқтамыс бізде уже Орда еженнің ұрпағы, яғни Шыңғыс ханның ұрпағы. Сол кездегі бір беделі үлкен билеуші Әмір Темірдің көмегі арқылы Алтын Ордадағы билікті Мамайдан тартып алады екен. Сөйтіп 1380 жылдан бастап бізде Алтын Орданың бас билеуші лауазымына, яғни хан тағына Тоқтамыс келеді екен. Сөйтіп 2 жыл өте келе ол қайтадан жаңағы Мәскеу князіне барып, Мәскеуді толығымен өртеп, толығымен орыс князьдіктерін қайтадан салық төлеуін қамтамасыз етеді екен. Мынау Мамайдың билік кезінде ол Дмитрий Донскийдан жеңіліп қалғаннан кейін орыстар азат етіледі, уже салық төлемейтін болып қалады. Бірақ қайтадан Тоқтамыстың билік кезінде ол орыс князьдіктерін қайтадан өзіне бағындырады екен. Бірақ енді Әмір Темір көмектескен болатын Тоқтамысқа, бірақ қараса Тоқтамыс қатты күшейіп бара жатыр. Қайтадан барлық орыс князьдіктерін бағындырып, соны көрген Әмір Темір қорқа бастайды Тоқтамыстың күшейгенінен. Сөйтіп, Тоқтамыстың жаңағы билігін басу үшін сондай мақсатта Алтын Ордаға жорық жасайды. Бұл даталарды міндетті түрде жаттауларыңыз керек. 1389, 1391 және 1395 жылдар жорық жасап, 3 жорық жасап, Алтын Орданың барлық қалаларын өртеп, жалпы Алтын Орданы талқандап кетеді екен. Екінші қалпына келе алмайтындай етіп. Сөйтіп бізде Алтын Орда әлсіреп 15 ғасырдың 50-70 жылдары толығымен түпкілікті түрде өмір сүруін тоқтатады екен. 15 ғасырдың 50-70 жылдары бұл дегеніміз 1450-70 жылдары. Бұл кездері бізде Алтын Ордадан Ноғай Ордасы бөлінеді, Қырым, Қазан хандықтары, Астрахан хандықтары және Сібір хандығы бөлініп кетеді екен. Бұл мемлекеттердің барлығы кейін орыс мемлекетінің құрамына өтіп кетеді екен. Мынау картада қарайтын болсаңыздар, оқушылар, міне Алтын Орданың толығымен территориясы, мінекей Ертістен басталып отыр, шығысында, батысында негізі Еділге дейін болған, кейін бірақ Батудың жорығынан кейін Дунайға дейін созылды. Мынау Сарай Бату және Сарай Берке қалалары, бұл бізде Еділден Дунайға дейінгі оң қанаттың орталығы болды. Бұл жерде Бату ұрпақтары билік етті. Ал мынау осы Еділден бастап Ертіске дейін созылған территорияда Сырдария бойында орталық Сығанақ қаласы болған. Бұл бізде Орда ежендер билік еткен, Орда еженнің ұрпақтары билік еткен сол қанат болды. Мінекей. Мына жерде бізде Куликова даласында соғыс болды. Дмитрий Донский мен Мамай арасында, кейін билікті бізде Тоқтамыс тартып алады екен. Сөйтіп, жалпы мынау қалалардың барлығын кейін Әмір Темір барлығын өртеп жіберетін болған екен. Ал оқушылар, енді келесі мемлекет бізде бұл Ақ Орда мемлекеті өмір сүрген уақыты тоже 13 ғасырдың ортасы. Яғни біз Ақ Орданы кейбір деректерде жеке мемлекет ретінде қарастырамыз, ал кейбір деректерде жай ғана осы Алтын Орданың бір құрамдас бөлігі ретінде қарастырады екенбіз. 13 ғасырдың ортасы және 15 ғасырдың басында Шығыс Дешті Қыпшақ аумағында Ақ Орда мемлекеті өмір сүрді дейді. Рашид ад-Дин деген тарихшы бар, 14 ғасырда өмір сүрген. Оның деректері бойынша Жошы ұлысының шығыс бөлігінде, яғни сол қанатта Орда еженінің ұрпақтары билік етті дейді. Орда ежен Жошының үлкен баласы. Бұл жерді және де Батудан алып алғандығын Әбілғазы да өзінің деректерінде растайды екен 17 ғасырда. Жалпы Ақ Орданың территориясы негізінде басында үлкен болған жоқ, жай ғана Сырдария өзеніндегі Сығанақ қаласы маңында болып, Алтын Орданың әлсіреуіне байланысты бізде мемлекеттің территориясы ұлғая бастайды. Сөйтіп бізде Орда еженнің ұрпақтары толығымен Қазақстанның территориясында, Жетісудан басқа толығымен барлық территориясына аумағына таралады екен. Ақ Орданың орталығы бізде тура сол Алтын Ордадағы сол қанаттың орталығы болған Сығанақ қаласы болады, Сырдария өзенінің бойындағы. Саяси тарихын біз оқушылар Ақ Орданың 3 кезеңге бөлеміз. Бірінші кезеңі бұл Шығыс Дешті Қыпшағын Ақ Орданың Алтын Орда билігінен босату жолындағы ұзаққа созылған күреспен
байланыстырамыз. Бірінші кезеңде, бұл кезеңде 14 ғасырдың ортасында Ерден мен Мүбәрак қожа хандар бізде Алтын Ордадан түпкілікті түрде өзінің тәуелділіктерін жойған болатын. Екінші кезең бізде бұл Ақ Орданың уже күшейген кезеңі. Бұл кезеңде Ақ Ордада бізде Орыс хан билік еткен болатын. Біле білсеңіздер, Орыс хан немесе Орыс хан бізде Кереймен Жәнібектің арғы бабасы, Ол билік етті бізде 14 ғасырдың 60-70 жылдары. Бұл кезеңде Ақ Орда күшейіп, керісінше Алтын Орда мемлекеті әлсіреп кеткен болатын. Яғни жошы ұлысында екі мемлекет болды, Алтын Орда және Ақ Орда. Бұған дейін Ұрыс ханға дейін негізі ең күштісі Алтын Орда болса, уже Ұрыс ханның тұсында Ақ Орда Алтын Ордадан күштірек болған екен. Ал мемлекеттің үшінші кезеңі бұл Мауреннахр билеушісі Әмір Темірдің жорықтарына, басқыншылықтарына қарсы күреспен байланысты кезеңі екен. Бұл кезеңдер міне 14 ғасырдың соңы және 15 ғасырдың басында болады. Жалпылама айтқанда бізде 14 ғасырдың 70-80 жылдары Әмір Темір Ақ Орда және Моғолстан мемлекетіне көптеген жорықтарын бастап, Ақ Орда мемлекеті әлсіреп кетеді екен. Сөйтіп, Ақ Орданың құрамасында болған Сығанақ, Отырар, Сауран, Яссы, Сайрам қалаларын барлығын басып алады. Сөйтіп бізде осы Әмір Темірдің басқыншылығына қарсы мынандай ұлттық бірыңғай тестілеу сұрақ бар. Қандай мемлекеттер күш біріктірді деп біз жауап береміз. Ақ Орда мен Моғолстан. Моғолстан мен Ақ Орда күш біріктіріп, бізде Әмір Темірдің шапқыншылық жорықтарына күш біріктірген болатын. Сөйтіп бұл бізде бірлестік Шығыс дешті қыпшақ пен Жетісудың тұрғындарының топтасуына әсер еткен болатын. Жалпы неке түсіндік, Әмір Темірдің басқыншылық жорықтары нәтижесінде Ақ Орда айтарлықтай әлсіреп кетті. Бірақ 1423 жылы билікке Барақ хан келеді. Ол бізде Ұрыс ханның немересі, ал ол уже Ақ Орданы қайтадан күшейте бастайды. Оның билігі кезінде 1425 жылы ол Әмір Темірдің немересі Ұлықбекке қарсы соғыс ашып, онымен жорыққа шығып, жаңа айтып едік қой, Сығанақ қаласы деген секілді сыр бойында қалаларды басып алды деп, соларды қайтадан қайтарып алады екен, яғни өзінің билігін нығайтқан болады. Ол бірақ 1428 жылы қайтыс болғаннан кейін Дешті Қыпшақтағы, яғни Шығыс Дешті Қыпшақтағы билік бізде уже ұрпақ ауыстырады. Яғни бұған дейін толығымен Шығыс Дешті Қыпшақ территориясында тек қана Орда еженінің ұрпақтары, яғни Орыс хан, жаңағы ең басындағы Ерден мен Мүбәрак қожа хандар, Орыс хан, Барақ хан барлығы бізде Орда еженінің ұрпақтары болса, 1428 жылы бізге билікке Дешті Қыпшақтағы Шайбандар ұрпағы келіп, нақты айтқан кезде Әбілқайыр хан келеді екен. Оны енді келесі сабақта қарастыратын боламыз. Мінекей оқушылар, жалпы Ақ Орда мен Әбілқайыр хандығы келесі сабақта қарастыратын территориясы екеуінікі бір, екеуінікі де Шығыс Дешті Қыпшақ. Әмір Темір мемлекеті Мауреннахр жеріндегі жорықтар жасаған Ақ Ордаға. Ал мына жерде Ноғай Ордасы, Қазан хандығы, Астрахан хандығы, Сібір хандығы бұл Алтын Ордадан бөлінген мемлекеттер екен. Бүгінгі сабақты оқушылар мынандай бір Нельсон Манделаның керемет сөзімен аяқтағым келіп отыр. Бәрі де қиын көрінеді оқушылар. Шынымен де бәрі қиын көрінеді. Оны жүзеге асырғанға дейін. Сіздер егер қимылдап бастасаңыздар, яғни әрекет жасап бастасаңыздар, уже барлығы оңай болады. Келесі сабақ кездескенше сау саламатты болыңыздар оқушылар.